Соңғы 3 ай ішінде Грузияның ұлттық валютасының құны 30 көрсеткішке құлдырады. Қазір ларидің бағамы тұрақталғанымен негізгі тауарлар, мұнай өнімдері мен коммуналдық қызметтер қымбаттай бастады. Грузияның дағдарысты ауыздықтауға арналған шаралар туралы тілшіміз әңгімелейді. Соңғайларда сан құбылған Грузия ұлттық валютасының долларға шаққандағы бағамы 2 лари 68 тетрге жетіп бірақ тоқтады. Ақшаның құны біршама тұрақтағанына қарамастан жаңа жылдан бері аса қажетті тауарлардың бағасы мұнай өнімдері мен коммуналдық қызметтердің қымбаттағанын байқалады. Бізге ауыр тиіп жатыр. Бағалар шарықтап барады. Біз зейнеткерміз. Зейнетақымыз 180 лари. Оған не алуға болады? Әрине бірден сезілді. Жағдайымызды ауырлатып жіберді. Балтыр экспорт 2%, ал шетелдік инвестициялар көлемі 4% төмендеп, елдің қазынасына түсетін валюта көлемі азайған болатын. Соның салдарынан ларидің құны кетіп, бұрын соңды болмаған көрсеткішке дейін төмендеген. Грузияның жалпы ішкі өнімі 14 миллиард долларын құрайды. Бұл ақштағы табысы орташа компанияның кірісі. Яғни Грузия экономикасы бір компанияның табысына тең болғаны. Жалпы ел экономикасы құлдырап мүшкіл халге түскен. Дағдарыстың қысымына төзбеген үкімет соңғы 10 жылдың ішінде алғаш рет экономиканы доллардың ықпалына шығармақ болды. Билік лариді қолдану аясын кеңейту мақсатында арнайы бағдарлама әзірледі. Жоба бойынша елде берілген несе төлемдерін шетелдік валютадан лариге ауыстыру көзделген. Бұған дейін Грузияда тұтыну және ипотекалық несиелер тек қана доллармен берілген болатын. Ал ұлттық ақшаның құнсыздануы халықтың несиені қайтару қабілетін айтарлықтай нашарлатып жіберді. Жаңа жобаны 2017 жылдың қаңтарынан бастап жүзеге асыруға кірістік. Бұл небәрі 2 айға созылатын бір жолғы шара. Біздің ойымызша жағдайды түзеу үшін қажетті бағдарлама. Ол шетелдік валютаның ықпалын азайтып, лариді күшейтуге тиіс. Грузияның ұлттық банк мәліметтеріне сәйкес 2000 адам несиені лариге ауыстыру жөнінде өтініш жасаған. 100-ден астам адам несиесін лариге алмастырған. Бағдарламаның нәтижесі 2 айдан соң белгілі болады. Жасын Біркенов, Анна Анастасияде және Шалва Сурамилашвили, хабар 24, Грузия.